Және сәлемді сүрді аяқтайтын бұл топ мектеп лигасынан бастаған талай аймақтық лигада өнер көрсетті. Премьер лиганың соңғы чемпиондары былтыр жоғары лигада жартылай финалды сүрінді. Ақтөбе қаласы әкімінің құрамасы Фемида Ақтөбе. Тыныш еді өмірім, әкім құрамасы болғаннан кейін сәл жауапкершіліктің үстіне жауапкершілік қосылып, қорқып, түн ұйқымыз төрт бөлініп кәдімгідей. Уайым көбейіп кетті, кеш жарық қазақтар! Ойын сайын Ақтөбе қаласының жаңалықтарымен таныстырып отырғанды жөн көрдік. Дұрыс айтасың, мысалға Ақтөбе қаласында тәуелсіздіктің 25 жылдығына орай 16 желтоқсан күні аспанға шар ұшырдық. Көк сары шарларды алдық та аспанға ұшырдық, халық болып соны бәріміз тамашаладық. Бір қызығы сол шарларды сатып алуға 5 миллион теңге ақша кеткен. 5 миллион теңге ақша кеткен. Біреулер тұратын үйді алмай жатыр. Олар 5 миллион теңгеге шар сатып алады. 5 миллион теңге. Не ол? Дұрыс емес бұл. Жоқ, бір жағынан дұрыс енді. Несі дұрыс? Ай, ол ақшаны біреу жеп қойғанша, я оны біреу шетел асып қашып кеткенше, халықтың көзінше ұшыра салған дұрыс емес пе? Халық көреді ғой. Ақшаны қайда кетіп жатқан? Мына тілшіркінде құдіретті ғой. Ақшаның қайда, қалай жұмсалғанының артын әдемі жауап тұрмыз ғой. Болмаса 5 миллионға алынған не деген шар ол, құдай ау. Е, есет, тілшіркін құдіретті деп сен аузың келген айта берме. Тілдіңді алып шыға алмайтын жерлері болады. Алдында прокурорға тіл тигізбек түгілі, тілің шығарған үшін кетіп қала жылан жоқсың ба? Сол кезде тілің құдіреттілігі қайдалы. Ауыл, дұрыс, дұрыс. Мынаны тұрған дұрыс. Жаңа 5 миллионға шар дұрыс емес. Неге? Қазір дағдарысқа ақша жоқ. Ей, дағдарыс, дағдарыс деп жылай бермеңдер. 80 жыл бойы біреудің қол астында келіп, дымыз кеткен жоқ. 4-5 жылдық дағдарыс деген не ол? Көзді ашып жұмғанша өтеді де шығады. Байқамай қаламыз тіптен оны. Дағдарыс, дағдарыс деп әкімшіліктің алдын барып босқа тоздыра бермеңдер сендер. Ақша керек пе? Әрекет ет. Өзіңнен ізде. Бізде почка бар. Бір емес, екі почка бар ғой бізде. Я, жігіттер, Ақтөбе қаласы әкімінің құрамасымызды көкірек кереміз. Я, ертең ойда жоқта әкім ауысып кетсе не істейміз? Стима, не айтпат? Не айтпат сізге? Сахнаға шығып алып, айтып ал. Қай әкімді айтпат, қай әкімді айтпат? Я, ұрмаңдар оны. Аузына келген айта берді, білесіңдер ол жынды екен. Я, бірақ. Бірақ енді жындының сандырағы келеді деген де бар. Сандырағы келеді дейді ғой сені, қайтып ал. Жалпы тарихқа сүйенетін болсақ, кезінде елбасына күн туған қиын қыстау заманда 300-дің басын біріктіріп, сыртқы жауға тойтарыс берген ол Абылай хан. Ал қазір сол кісінің ерен еңбегін қайталап жүрген жандардың бірі осы Есен аға. Құдайға шүкір, заманымыз тыныш, ешкімге тойтарыс берудің қажеті жоқ. Дәл осындай қой үстіне бозторғай жұмыртқалаған заманда жайдарманатты үлкен жоба жасап, оны бейбітшіліктің символына айналдырып, айналасында жүрген өскелең ұрпақтың өмірге деген құлшынысын арттырып, бағыт бағдар беріп, көкейінде жұлдыз болсам деген асыл арманы бар жандардың бетін қақпай белін болып, іш ұйықтаса түсіне кірмеген Қазақстан ұлттық арнасына шығарып жүрген осы Есен ағаның да осындай еңбегімен тарихта қалары сөзсіз. Көрдіңіздер ме? Қазақша, қазақша сөйлесе, сәл әдеби сөздер қосса, арқамыз қосып шапала құрамыз. Ол да мына қазақ тілінің ақсап келе жатқандығын білдіреді ағайын. Көрдіңдер ма? Шет елге барып қазақша сөйлеп таңғалдырамын деудің қажеті жоқ. Қазақстанда жүріп та қазақша сөйлеп таңғалдыра беруге болады. Сол жігіттер түсінген жоқпын. Жаңа ғана Есен ағаны мақтап жатыр едік, тіл мәселесінен біраз шыққанымыз қалай кетті. Дұрыс емес пе енді, Есен ағаның да тіл жанашыры емес пе? Әкім құрамасы болғаннан кейін әңгімелеріміз сәл ауырлап кетті, бірақ енді сіздер де қатты ойға шомылмаңыздар. Біздің атымыздан бір шағын шалпы бей болсын. Ендеше құрамына диета кезеттің екінші составын қосып алған Фемида, біз кеттік. Шынар ау деп шақырсам шықпай үйіңнен, біреу бар ма шығатын сендік көңілден. Достары, жерлесіміз Димаш Құдайбергенов Қытайдағы ән байқауынан кейін Ақтөбе қаласында. Домой дастроен. Мен кіріп шығып жүрмін.
Ассалаумағалейкум. Уағалейкум ассалам. Мына костюм бағалары қаншадан? 25 мыңнан. Қытайда 4000 мың толып тұрған ғой. Е, айналайын, мен турецкий. Е, білеміз ғой, турецкий қайда тігетін ғой ше. Достар, әншілер әндерін айтып болғаннан кейін сахнаның артында дәл осындайда жағдайлар болып тұрады екен. Рахмет, рахмет, рахмет көп-көп. Рахмет, мама, минус қосылып кетті ме деп шошып кеттім ғой. Достар, мемлекеттік бағдарлама бойынша әкім халыққа үй беріп жатыр. Бір қызға фотограф кешігуде. Қайда жүр ана фотографтар? Келе жатыр, келе жатыр. Ә, әкім басымызбен фотограф күтетін болдық қой. Күте тұрақ, келе жатыр дейді ғой. Күтем ғой, күтем. Осы затты 17 жыл күттім мен деген. Ә, сенің телефоныңа түсіруге келмей ма? Менде қарапайым телефон ғой. Сіздеші. Мен де мемлекеттік қызметкер емеспін ба? Мен әкіммін ғой. Маған да ұстауға болмайды ондай телефон. Қолың ұйып қалған жоқ па? Жоқ. Жоқ, осыншама ұзақ уақыт әкімнің қолын ұстаймын деп мен ойлаған жоқпын өмірімде. Ұстай тұр енді сәл. Ә, сағат неше болды өзі? Сағат 6-дан кетті. Сағат 6-дан кетті, бізге болады ғой ұстауға смартфон шығарсайшы. Келді ғой, қайда жүрсің айналайын? Сені күтіп тұр ғой, халық күтіп тұр ғой. Тойға тапсырыс алып қойдым ғой аяқта. Той несі? Той несі? Шынды ма, әкімшіліктің адамы емессің ба сен? Ә, береді айлығыз 15 мың теңге. Жасыл қала жайлаған. Көркіңе келбетіңе тоймаған. Достар, Ақтөбе қаласында 400 мыңнан астам тұрғындар бар. Ал біздің қала әкімі сол 400 мың адамның көңілінен шығып отыр. Ол анау-мынау адамдардың қолынан келе бермейтін іс. Құрметті қазылар алқасы, 400 мың адамның көңілінен шығып отқан жанға барып, кешіріңіз, 5 адамның көңілінен шықпай қалдық деп айту ұят бізге. Сіздердің алдарыңызда болған Семейде Ақтөбе. Рахмет. Фемида командасы Ақтөбе қаласының әкімі Испанов Ілияс Сапарбекұлына алғыстарын білдіреді.